президентіміздің 2021 жылы 29-шы үйіндегі мемлекетлік һәм шөлкемлеріне юридикалық қызмет көрсету іскерлігін және де жетілістіру іс қаққында қарар дикарында әділлік басқармалары жанында юридикалық қызмет көрсету орайлары шөлкемдестірілген еді тақитас райондағы репортажымыз ұсқаққында болады орайлар іскерлігінің тикарғы бағдары юридикалық қызмет көрсетілетұғын мемлекетлік ұйымлары һәм шөлкемлері іскерлігін құқықи тәрептен тәмінлеу мәмлекетлік шөлкемлеріне сапалы һәм қәнігелі юридикалық жәрдем көрсету мемлекетлік шөлкемлері қызметкерлерінің құқықи сауаттылығы һәм құқықи мәдениетін арттыру мәмлекетлік шөлкемлері қызметкерлерінің мүлкілік һәм басқа да құқықлары және нызамы мәплерін өз уақытында әр мен нәтижелі қорғалуын тәменлеу мәмлекетлік шөлкемлері қызметкерлерінің тарепінен қабыл етіліп атырған хүжетлердің нызамлы һәм әр тараплеме пухта сапалы болуын тәмелеуден барады қызмет көрсету орай тарапінен біріктірілген мемлекетшөлкемлеріне сапалы юрик қызмет көрсетіп келінмекдебірқатар мәмлекет шөлкемлері әм қызметкерлерін құқықи сауатталығын һәм құқықий мәдениетін асыру барысында үгіт насихат жұмыстары алып барылмақда әмде мәмлекет шөлкемлерінің тарапынен қабылеті нiзамлы һәм сипатлы болуы тәminlanmokda tak қызмет көрсету рай ресми телеграм каналы жолға қойылған болып һәм де жаңадан қабыл етіптұрған нызамсызқ құжетілер хақындағы мемлекет желкеелерінің қызметкерлері хабардар етіп барлық құқықи санасын һәм де хұқықи мәдениетін асыру бойыншаіс алып барылмақда орайлар тарепінен юридикалық қызмет көрсетілуі белгіленген шөлкемдер орайлар орайлармен келісілмеген жағдайда юридикалық түрдегі сюжетлердің қабыл етілуіне жол қойылмайды орайларға өзінің тикарғы іскерлігіне тәсір көрсетпеген жағдайда басқа юридикалық шақсыларға төлемі тикарда юридикалық қызметтер көрсету құқығы беріледі орынларда бұндай орайлардың шөлкемлестірілуі бұқаралардың құқықи түсініктерін жетілістірумен бірге кереклі мағлұматларды топлауда оға да әхметлі.